4 түрлі тіске басарларды әзірлейміз. Сарымсақ таяқшаларынан бастайық. Жылы суды қанпен ашытқына алып араластырып, он төз айтын майын қосып қамыр илейміз. Бір саға жылы жерде ұстаймыз. Бұдан әрі жұмсақ сары майды, ажапырақты, тоз бен сарымсақты алып араластырамыз. Кейін бабына келген қамырды аздап илеп, жаямызда үстіне сарымсақ майын жағып, жолықтарға бөліп, қамырды айналдырып, пісіретін бетке салып, үстіне ірімшік себеміз. Бұл жерде пармезанды қолданамыз. 25 минут пісіреміз. Сарымсақ таяқшалары дайын, Три желания классикалық кетчубымен бірге тартамыз. Бұдан әрі кептірілген ұнға ұнатылған тауық қанаттарын әзірлейміз. Жұмыртқаны сүтті алып, тоз қара бұрыш салып араластырамыз. Тауықтың қанаттарын салып, сұйықтықпен араластырамыз. Шетке алып қоямыз, онды алып, ұнға тоз кептірілген сарымсақ, бұрыштар қоспасы мен паприканы қосып араластырамыз. Қанаттарды ұнға ұнатып, толық дайын болғанша орташа отта күнбағыс майын асылып қуырамыз. Қанаттар дайын, оларды қағаз үлгісіне бір рет аунатып алу керек. Три желания ірімшікті тұздығымен тартамыз. Енді картоптан жасалған шағын вафлиді дайындаймыз. Картоптар нампиязды үгіткіште үгіп, артық сұйықтықты сығып алып, суын төгіп тастаймыз. Кен картопқа жұмыртқа, бөдене жұмыртқасы қосылған три желания майонезін, артынан онымен қосып, араластырып, ірімші, көк пияз бен қара бұрыш қосып, барлық компонентті араластырамыз. Толық дайын болғанша вафли пісіргішке салып қуырамыз. Картоп вафли дайын. Ал егер вафли пісіргіш болмаса, оны драник сияқты табаға қуыруға болады. Бұдан әрі сальса тұздығы мен гуакамолені әзірлейміз. Өшірініндағы қызнақтарды аламыз, сұйық бөлігін қолданбаймыз. Оған сарымсақ, ащы чили бұрышын, пияз, тоз, три желания қара және қызыл бұрыштарын қосып, қысқа импульстермен блендермен үгітеміз. Кейін жаңа піскен қызнақтарды, бір лайм шырынын, ақжелкенді қосып ұсақтаймыз. Сальса тұздығы дайын. Кейін піскен авокадоны алып, бір лайм шырынын сығамыз. Шанышқымен ұсақтаймыз. Ішіндегі жұмсағы алынған қызнақты, пиязды, сарымсақты, ақжелкенді, чили бұрышын, тұзды, три желания қара және қызыл бұрыштарын қосып араластырамыз. Тұздық дайын. Начос чипсілерімен бірге тартамыз. Міне осындай дәмді тіске басарларды әзірлеуге болады. Астарыңыз дәмді болсын, бізбен бірге дайындап нәтижелерімен бөлісіңіз.